Түркістандықтарды Шәмші Қалдаяқовтың шығармашылығы тербеді. Ән падишасының өміріне негізделген вальс королі қойылымы көпшіліктің көңілінен шықты. Көрермен 2 сағат бойы дара композитордың әуелеген әнмен өрілген тағдырын талжымайды тамашалады. Қойылымды белгілі режиссер Карло Шакалуганың жетекшілігімен театр актерлері сомдап шықты. Жаңадан құрылған музыкалық ансамбль жанды дауыста сүйемелдеп, хор ұжымы Шәмші Қалдаяқовтың үздік әндерін шырқады. 4 күн қатарынан қойылған спектакльге келушілер көп болды. Залда ине шаншар орын қалмады. Қойылымды көру үшін Шымкент, Тараз бен Қызылорда қалаларынан ат артып келгендер көп болды. Театр басшылығы мұны халықтың жас ұжымының өнеріне деген қызығушылығының бір көрінісі деп бағалады. Сондай-ақ облыс басшысы да премьерадан табылды. Көрермен Отырардан ауданындағы Шәмші үйінен әкелінген ән падишасының музыкалық аспаптарында танысты.